Ниет. Біздің үйдің төр жайлауындағы жұрты 9 жолдың торабында еді. Арлы-берлі көшкен жұрт түйелерін демалтып, өздерінің шөлін басып, сапырылысып жататын. Қысқасы, күндіз-түні қонақ, шәугім оттан түспейтін. Бір күні сондай қонақтардың 3-4-еуі сау ете қалды. Аттан түсіп, айылын босатып, мамағашқа шылбыр іліп, қамшыларының ұшы жер сыза үйге беттеген. Апыл-ғұпыл шайдың қамы. Аман сәлем аяқтай бере ішіндегі егделеу біреу шешеме: жүрісіміз суыт ет, аттың белін суытқалы түстік, шайыңды тездетіп жіберсең қарағым, деді. Иә, деп елпілдей жөнелдік. Бір кезде қарасам, анам шәугімге суық су құйып жатыр. Таң қалдым. Даладағы ошақта қара қазандағы қара су бұрқ-сарық қайнап жатқан болатын. Ұмытып кеткен болды ғой деген оймен, далада қайнап тұрған су бар ғой, дедім. Анам ештеңе деген жоқ. Бір кезде тағы да айттым. Сол кезде жаныма жақындай келіп қонақтарға естіртпей: ол кір жуам деп қайнатқан су, деді. Үндемедім. Бірақ түсінбедім. Болса не бопты? Ары ойланып, бері ойланып, жіп та қалмадым. Дөңгелек кесенің түбін 5 саусағының ұшына қондыра отырып, соза сораптап шайға қанған жолаушылар аттанып кетті. Әлгі сұрақ ақылға әлі батып тұр. Мән жайын сұрадым. Ыдысын жия жүріп жауап берген анам бір нәрсеге ниеттеніп қойған кезде-ақ: сен сол жұмыстың үстіндесің. Кір жууға деп құйылған суды шайға пайдалануға болмай. Ол кір жуатын ыдысқа құймай-ақ кірдің суы болып кеткен, дейді. Дедім де қойдым. Бір досы әкемнен қоңыр құнанды сұрап келгенде, әкем оны бір жиенге берем деп ниет етіп, іштей атап қойып ем дегені есіме түсті. Анау болмаса атқа ауысыңыз деп қоймай сұрайды. Сонда әкемнің оған әлі айтпаған болсам да атап қойдым. Ол енді соның малы. Тіпті болмаса сол жиеннің өзінен сұрарсың дегені де ап-анық есімде. Бұл не? Сірә. Амалдар ниетке байланысты деген Алла тарапынан айтылған ұлы қағида Қазекемнің тұрмыс тіршілік, туа бітті болмысына осылайша сіңіп кеткен екен-ау. Біреуге іштей беріп қойған дүниесін ол білмесе де, енді біреуге беруді қиянат көретін қазағымның осындай асыл болмысын бұл күнде кімге айтып түсіндіре аласың? Осымен, құрметті тыңдарман, бүгінгі шығарылым соңына жетті. Сізге осы әңгіме ұнады деген ойдамын. Келесі әңгімені жіберіп алмас үшін арнаға жазылып, қолдау ретінде пікір білдіріп, үліпіл жаза кетіңіз. Сіздермен бірге болған Динара Мейрамқызы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.